Армысыздар, құрметті спортшылар қауым, эфирде Sport Time хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бұл жолы Сарқан ауданы, Сарқан қаласындамыз. Хабарымыздың бүгінгі саны Сарқаннан шыққан джиу-джитсу спортының шеберлері жайында болады. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам, жандос. Кеп қалдық. Қош келдіңіздер. Сіздерде Қазақстан, Азия, әлем чемпиондары жүлдегерлері бар дейді. Бар, иә, бірнеше бала бар, чемпион Қазақстандар бар, және әлемдік рейтингте 3-ші орын алған балалар да бар, және Азиядан межнұрын турнирлардың бірнеше балалар бар міне ұтып атқан. Енді солардың әрқайсымен таныстырып өте жатамыз. Бәрекет. Мұндағы спортшыларды баптайтын Жандос Қабдулин дейтін маман. Жандостың тәлімін алып жүрген өрендер арасында облыс ел чемпиондары бар. Қазақстанда өз мықтылығын бір емес, бірнеше мәрте мойындатқандар да жүр. Әсіресе Мағжан Байғарым дейтін жас спортшының нәтижесі көңіл қуантады. Небары 15-тен енді асқан талантты балаға республика түгілі Азияда қарсылас шақ келмей тұр. Байғарым Мағжан деген оқушымыз, бұл чемпион Қазақстан және Алматы қаласында чемпионский поездтің иегері, Қырғызстанда өткен тоже чемпиондық белбеу өткен Қырғызстанның чемпионы баласымен соны ұтып алған бала. Бәрекет. Иә. Мағжан өз жасында өте өздіктердің бірі дейді ғой. Үлкен, иә, 55-те қазір қыбай айтқанда номер 1 дейді ғой. Бірінші номерде жүрген бала. Бәрекет. Аха. Алматы облысындағы, еліміздегі. Алматы облысы, иә, елімізде, иә. Осы Қазақстан бойынша неде өзі бірінші номердегі бала ғой. Сарқандық спортшылар сары құрлық сайыстарында ел намысын абыроймен қорғап жүр. Жандостың ендігі межесі көк туымызды әлемдік аренада желбірету. Алдына биік мақсат қоятын бапкер балалармен бірге әлем біріншілігін ұтсам дейді. Бұл жылда оның басты үмітінің бірі әрине Мағжан. Мұндағы спортшылардың әлем чемпионатында топ жаратын бірнеше мүмкіндігі де болған. Басты үмітіңіз? Иә, басты үмітім. Ебесі осы бала енді чемпион мира бола ма деймін. Бізде әлем чемпионатына тоже жолдама алып, міне тоже кетейін деп жатқан кезде, 3 күн қалған кезде міне бармай қалдық. Осы баладан бұйырса көк туымызды көкке көтереді деген үмітпен естіп едік негізінде ше. Енді карантин барлық жоспарларыңыз бұзды. Бұзды, бұзды енді, вот, иә. Бірақ әлі формадамыз дайындықтамыз, иә. Неге ауруға қарамай әйтеуір тренировка істеп жатырмыз. Балалар да өздерінің формадан кетпеймін деп жазып өтті. 4 ай болдым, 4 айда тренировкасын істеп жүр, кроссларын жүгіріп, нелерін жасап. Дайындық түзген жоқ. Иә, дайындық түзген жоқ. Қазір видеоларын жібереді, ағай істеп жатырық, бүйтіп жатырық деп. Бәрекет. Мына положение бізде гард деп атайды. Бұл положение мен көрмесем балаларға жай ғана осы мен үйреткен затты ғана істемей, өздерім елармен жұмыс істесін деп асыны естеймін де. Міне балаларға мен күнделікті пример бір положение болады, маунт болады, немесе гард болады, басқа положение болады. Соған балаларға айтамын, сендер осыны YouTube-тан қараңдар. Алдында кешегі тапсырма бердім, сол тапсырмаға Мағжан жұмыс істейді қазір. Кет жаңағы. Міне мынау гардтан қашып бара жатыр, мынаны аударып міне баланы өз миымен жұмыс істеп жатыр да. Міне біз өзіміз үйреткен жоқпыз бұны. Бұл баланың тапсырмасы, өз үйінен барып өз миынан құрақ берген. Міне қайтадан бір көрсетіп жібер. Иә, иә, миымен күресіп өз ойларымен, несімен. Міне гард қолын орап жатыр, қарсасы жаңа қашқан сияқты болады, бірақ та насын бер өзі екі балға ұшырап жатыр да, и қолы да етіп қалып отыр осы кезде. Иә, өте қиын. Оны енді көбісі бүйтіп ойламайды, оны насам деп бүйтіп көрінсе қарсастары қашып кетіп бара жатыр. Соның өзінде өзі шығатынын білмей жатыр да. Бұл сіздің жаңалығыңыз ба енгізген? Жаңалық болғандай тапсырма енді көп бапкерлердің өзі сөйтіп істейтін шығар. Енді мен өзім осылай балалармен тапсырма беріп, балалармен бірге жұмыс істеймін де. Балалар сұрақтарын қояды, сол сұрақтарына қарап мен жауабын беремін. Немесе мен балалардан сұрақ қоямын, балалармен бірге жұмыс істейміз де. Ұйымшыл, иә, ұйымшыл болыпты ше. Ағай мына кезде не істеуге болады, мен олардан сұраймын, короче бір бірімізден көмек сұрап бірімізді. Зато солдың арқасында чемпион болып отыр балалар. Кез келген мықты спортшының артында сөзсіз оның бапкері тұрады. Әрбір жеңістің түп негізінде жаттықтырушында шүмектеп төккен тері, еңбегі бар. Сарқандық шығыс жекпе-жегінің шеберлері қаншалықты толағай табысқа жетсе, Жандос Қабдулиннің де бұған қосқан үлесі соншалықты болмақты. Жандостың өзі де бұрын Мағжандардай спортшы болған. Алғашқы бапкерім Бабашев Зәуре Естайдың қызы болған. Өзім 2012-де осы спортқа келдім. Спортқа келгенде өзіміз негізі кейінбетін велосипедтеп келгенбіз, көрсетіңіз қашты. Велосипедтеп келдік, одан кейін жарыстарға бардық, ең бірінші Қызылордаға бардық, қызықшылық болды.
Сөйтіп 2 жыл дайындалып чемпион Қазақстан болдым. Одан кейін бар Кубок Қазақстан чемпионы болды. Одан кейін жекпе-жектен не болды? Азия чемпионаты болды. Сол Азия чемпионатының қола жүлдегері болдым. Сөйтіп спорт шеберін атағын алғанбыз. Одан кейін 2015-те спортты қолаған балалармен бірге жұмыс істейін деп сол бапкерім тренер болды деп сол мен осы 2015-те спорт мектебіне жаттықтырушы болып кірдім. Жандостың шәкірттері арасынан әлем біріншілігінің жеңімпаздары болмағанмен күміс пен қола жүлдені мойнына таққан өрендер бар. Мәселен, Айым Нұртілеу осыдан 2 жыл бұрынғы байрақты бәсекеде жеңіске қарыс қадам қалғанда сүрініп, қоланы қанағат тұтты. Өз салмағында үздік саналатын бұрымды спортшы Қазақстан чемпионатында 6 мәрте топ жарыпты. Елімізде қарсылас шыдатпай жүрген жас спортшы бапкерінің еңбегін жоғары бағалайды. Бұл кісі мен жаттықтырушым болып өткенде біраз жыл болды. Ең бастапқыда келгенде, ол кезде кішкентай болғанда, осы Жандос ағаймен бірге бір залда жаттығу жасайтынбыз бірге. Кейіннен ол кісі менің ағайым атанды. Түрлі жарыстарда қолдау білдіреді ағай. Бұл біз үшін аса маңызды. Ағайдың берген қолдауының арқасында біз өзіміздің жақсы бір әсер аламыз, мотивация аламыз да жарыста жеңуге тырысамыз. Ағайымыз бізге жарыста отырған кезде түрлі-түрлі айтып отырады әдістерді. Сен лақтыру әдісін жаса, скаленаны былай жаса, рычагтар деп қол жарыстардан балалар да бізге поддержка береді, бірақтар да мен уже үйреніп қалғанмын, тек қана ағайдың ғана дауысын естіп үйренгенмін. Жарыста басқа балалар айғайлап жатса да, мен тек қана ағайдың айтқанын ғана тыңдаймын құлақпен. Ағай маған не айтады, мен соны жасап қана үйренгенмін. Жандостың бастапқыда өзі де джиу-джитсумен шұғылданып, біраз жарыста бақ сынағанын айттық. Жас маман сол кезде қазіргі шәкірттерімен бірге жаттығыпты. Мұнда жүрген Айым Нұртілеу бар, басқа да балалармен Зәуре Естайқызы дейтін бапкердің тәлімін алған. Жандос бапкерлікке бет бұрғанның өзінде де спортты қимай, жаттығу жасап, жарыстарға барып жүрген болатын. Өзім 2015-те істедім тренировка. Ол 2016-ға дейін балалармен бірге спортсмен де және бапкер де екеуін бірге алып жүрдім. Бірақ та өзім жарыста шыққаннан орын алам, бірақ балаларым ұтыла бастады. Одан кейін бапкеріме звондап осы айтып едім, бапкерім айтты: "Сен өзің істегенін істедің ғой. Болды, енді таза балаларға көңіл бөл, бір күн жарысқа барып талқылауды мүмкінсің балаларың өзінше" дегендейші, спорт таста дегендей болды. Таза жаттықтырушы ма, жаттықтырушы бол деп. Сөйтіп 2015-те жүрдім, 2016-та спортты тастадым. Таза балаларға көңіл бөле бастадым. Сол балаларға көңіл бөліп, соның бапкерім айтқаны рас болды. Былай айтқанда, зато өзім тастадым, балаларым жетістікке жете бастады. Мағжан Байғарым соңғы облыс біріншілігінде өзінен 2-3 жас үлкен балалармен күш сынасыпты. Алайда намыс төрен салмағы үлкен қарсыластарымен терезесі тең өнер көрсетті. Бұл сайыста Мағжан командаластарын да бапкерін де жерге қаратқан жоқ. Ең бірінші міне Байғар Мағжан деген айтайын. Бізде міне Алматы облысы бойынша чемпиондық белбеу болды. Бүткіл облыстан 8 спортсмен келді. Сол 8 спортсмен арасында 2000-2002 жылғы арасында болған. Біздің Мағжан 2004 және салмағы 66 кг-ға дейін болды, салмағы жетпеді. Мен соған барып, осы Мағжанды күрестірдік, салмағы 58 кг. Соң бапкерлер айтқан, мына кішкентай күрестірмейміз деп, сол кезде айтқан, мен бұл балаға сенемін, сені сенгеннен алып тұрмын деп күрессін деп. Сөйтіп күрестіріп, ақыры чемпиондық белбеуді ұтып, 66 кг-ға дейін чемпион белбеуді біз өзімізге алып келдік. Үлкендер жеңіп, иә. Жандос шәкірт екеуі Сарханға тұңғыш рет Азия чемпионының белбеуін әкелді. Бұл сөзсіз аудан ғана емес, облыс тарихында қалатын елеулі оқиға. Қырғызстан мемлекеті Бішкек қаласында тұр чемпиондық белбеуге звондап, сенде бар екен ғой бала, кеп күрестірейік деп. Сол Мағжанды апардым, ол 60 кг-ға дейін болды салмақ. 60 кг-ға апардым, 6 минуттан 2 раунд күресті. Енді екеуіне де былай айтқанда 5-6 есебімен біздің спортсменге Мағжанға бұйырып, Мағжан осы чемпионский поездты өзім Сарқан ауданына алып келді. Ал Сарқан ауданында бұндай бірінші жағдай деп мен өзім есептеймін негізіндеші. Бірінші міне белбеу деп. Енді бұрында болса болғанша, бірақ өзім мен көз жеткелі мен ондай көрмедім. Соны тарихи болу керек. Бұны енді қанша еңбектендік. Бұны жарыстан кейін біз әлем чемпионатына бару керек болғанбыз. Сол осы Байғар Мағжанға мен көк туымыз көкке көтереді деген ниетпен негізі қанша сұмдық дайындықпен болып өттік. Мағжанға нағыз чемпиондық мінез тән. Қандай шаруамен айналыспасын, оның алдында тек бір ақ мақсат тұрады: жоғары нәтиже шығару, жеңіске жету. Бүкіл ауданы үміт артып отырған өрен жарыста өзінде қарсыласын аямайды. Бапкерінің айтуынша, ол жаттығуда да үздік. Жас спортшы ертеңгі жеңісі үшін бүгін барын салып, ерінбей тер төгеді. Ең алғаш келген кезде бұл залда стройка жүріп жатқан. Сосын бір апта бойы келеміз, кросс жүгіреміз, қайтамыз, келеміз, кросс жүгіреміз, қайтамыз тауға, күнде бір апта бойы. Одан кейін барып залға барып басады. Кейін кезде
40-50 бала болганбыз. Одан кийин залдын стройкасы бетип ичине кирген кезде бир 15-20 баладай калдык го, ичинен эректерип казыр сол балалардын арасында калгандар бир 4-5 бала гана болсо алда жүрүп 5 жыл болот. Спорт менен айналышкандан кийин ал төзө билүү керек адам деген. Кандай кыйын не болмасын, ауыр таш көтөрткүсө де, баарыбир тауга жүгүрткүсө де төзө билүү керек, кандай кыйын сынактар болсо да, сен онун бастап айналыштың, до конца кетүү керек болсо. Бирсе аягынан жеткизүү керек. Сол эң башында келип биз залда ремонт болду, содан кийин бир апта биз далада жүгүрдүк. Согун сынбай бир апта далада жүгүрдү бул. Далада жүгүрүп ойлодум мен кетип калама деп бир аптадан кийин жүгүрдүк. Одан кийин жарыштарга чыга баштадык. Сол эң биринчи жарысы бунун мындай болду да. Талкырында жарыс болду. Салмагы 1-200 граммдан асып турган. Сону айткан түк жемендер деп. Сөйтсөм бул үйүнө барганда жумуртка кичкентай кой деп 3 жумуртканы жеп алган. Сол мен үлкен салмакка чыгып сол биринчи утулганы болуп эт сол. Үлкендерди жеңет, өзүмдү жеңип кететин кездер болду. Казыр ал эмгектин аркасы, өзүнүн жумуш дегенин аркасы. Ал уже баткерин жеңгени, уже менен асканы деген ал. Ал деген жакшы результаттын бири болду. Тастамаса биразга барабы? Тастамаса бираз болот ал. Туу көктүмүз көккө көтөрөт деген үмүттөмүн ага. Мажан жүйүүчү түрлөрүнүн барлыгында өзүн жакшы сезинет. Төбөлөштөйсүзбү, күрөштөйсүзбү барлыгын меңгерип алган. Сархандык чемпион өзүнүн амбебаптыгын панкратион жарысында да паш этти. Жандос Кабдулин болашакта шакыртынын аралаш жекпе-жекке ауысуу мүмкүн деп отур. Мажан жана жаңы күрөштөн гана эмес, кол аяктан да кай түрүнө болсо да бара беребиз. Биз осы жакын арада мен өзүм Астанага кеттим. Сонун кийин осы Мажан звондот агай болсо Кубок Казакстан болот экен го. Пакранчондон дейди. Пакранчон деген энди былай айтканда ММА дейди го, былай төбөлөс. Сондай жарыш болот, Кубок Казакстан катышсам болобу деп уруксат сурайт. Сонун айттым, жарайт, мен кайсы сөйлөшүп берейин деп уруксат орун болсо мен сени катыштырайын деп. Сонун кийин жарайт деди, бул 55-ке барды. 55 Пакранчондон Кубок Казакстан болуп атты. Сөйгө чыкты, кол аяк менен биринчи орун алып кетти. Бул Мажан энди былай айтканда күрөшкө да, дзюдого да, любой жарышка чыга берет. Универсал дейди го. Любой кол аягы да жумуш дейди, күрөшкө да. Бәріне шыға береді. Бұйырса енді өзінің алды қойған мақсаты UFC-ға шықсам деген үміті бар. Енді оны алда көріп жатырмыз. Енді біз олимпиадаға бес осы спорт олимпиадаға кіретін болсам, может, ары қарай қолап кетеміз. Олимпиада іске болмаса, онда сол UFC-ға жақындай шығар. Ересек жекпе-жекке жақындай шығар енді. Жүгірісі спорт түрін дамытып алып, соңына дейін әлем чемпионаты бар. Бұйырса олимпиада кіреді деп отыр жүгірісі. Олимпиада аламыз деген ойымыз бар, бұйырса. Одан кийин акырын-акырын кол аякты жеп жекпе-жекке алсамбыз. UFC-га дейин барабыз деген ой бар. Бүйрүтсө, өз-өзүмө сендим. Мажан мектепте де үздүктөрдүн бири экен. Спорт менен билимди катар алып жүргөнүн айтты бизге. Азия чемпионунун биылкы окуу үлгерими де тамаша. Бүйрүтсө, Мажан алтын белгиге үмүткер болуп отур. Осы алган каркынынан таймаса, бул максатына да жететин чамасы бар дейт устаздары. Бизде кошумча билим берүү уюму көп деп жумуш жасайт. Сол үйүрмөлөрдүн натыйжесинде осы Мажан баламыздын окушумуздун эрекше кабилетин көрүп, спорт үйүрмөсүнө бергенбиз. Сол үйүрмөлөрдүн аркасында мине элимиздин, жерибиздин, ауданыбыздын, мектебибиздин намысын әлемдик аренада коргап жүр. Биз ону менен мактанабыз. Мажан тек гана спортчу эмес, өтө билимдүү бала. Осы мектебибизде 9 сыныпты үздүктөр катарынан көрүнө билди, яны үздүк аттестат менен аяктады. Мектебибизде өзүн өзү башкаруу уюму жумуш жасайт. Сол уюмда Мажан улдарга төрагалык этет. Яны осы мектептин улдарын тартибин карап, дурус жолго багыттайды. Нагыз көч башы. Нагыз көч башы, лидер болот бала. Бул мектепке мен айтар сөзүм үлкен рахмет. Бүкүл класс жетекчилериме, бүкүл мугалимдериме, мектеп директоруна мени барша бүкүл түшүнүктөрүм менен түшүнүп, ар бир жарышка барар кезде маған қолдауларын беріп, өздерінің сөздерін айтып, қанат сөздерін айтып жібереді. Келген кезде ылғи линейкада үлкен қызыл кілемді жайып қойып күтіп алады. Қандай жарыс болсын, жай жарыс болсын, үлкен жарыс болсын, шарын іліп, бәрін сөйтіп күтіп алады. Оқып, мұғалімдерден сұрап, балалардан сұрап, қалай болды, на есеп қалай шықты, на ереже қалай деп сөйтіп бәрін сұрап, артынан қолап жүріп жетіп аламын. Оқып, үйге барып оқып, сабақтан кейін, тренировкадан кейін. Мажан отбасындағы баланың үлкені екен. Бәлкім осыдан шығар, жас спортшының жауапкершілігі зор. Мажан өзінен кейінгі інісі мен қарындасына үлгі неге болсам дейді. Інісі Бекжанды ағасының ізін басып,
спортқа өштеніпті. Оның да шығыс жекпе-жегінің нәтижелері жаман емес. Мен 3-ші класстан бастап джиу-джитсу спортына бардым. Менің алдымда мағжан бір жыл бұрын спортқа барған. Ол грамота, медаль, неше түрлі орындар алып келгенде мен оған еліктеп қуанатынбыз. Сосын мен де көрейін деп джиу-джитсу спортына бардым. Жандос ағай бірінші нем тренерім. Енді содан бастап ақырын-ақырын бастап мағжанға еліктеп, мағжан не істейді соны мен де істеп чемпион болып келе жатырмыз. До конца сол джиу-джитсу спортын алдыға алып шығамыз деген үміттемін. Медальдар бар, 20-дан астам медаль бар. Көп медальдар, грамота, неше түрлі орындар алдым. 3-ші орын алмағам. Тек 1-ші орын, 2-ші орын ғана. Алып жүргенде чемпион болам. Мағжанның бөлмесіндегі жүлделер қазғатар ілініпті. Қарап, сүйсінесіз. Жүлдесінің жеріне 1-ші орын. Арасында тек 1-2-лі ғана 2-ші орындары бар. Әр медаль мен өзіме қымбат, әр медалім жай грамотаны өзіме ыстық болады. Әр жарыс оңай емес. Жай жарыс болсын, үлкен жарыс болсын, әрқайсысына міндетті түрде дайындық керек. Мысалы, бір жарысқа кем дегенде біз 2 апта, минимум 2 апта дайындаламыз. Сол 2 апта тоқтамай таңертең кешке кросс жүгіріп, сөйтіп, бүкіл терімізді ағызып, сөйтіп барып, бүкіл еңбекпен, қиын термен аламыз осы медальдарымызды. Бұл медальдардың ішінде әрқайсысының өзінің бір тарихы бар, әр жарыста өзінің. Мысалы, мен өзіме ең ыстық жарысым ол сүйіндік жарысы болмақ. Осы сүйіндік жарысына барар кезде мен залда сальтоны алып аяғымды сындырған болатын. Сонымен бұл үлкен жарыс қой. Тез-тез барып аяғымды салдырып, аяғыма бинт орап, жарысқа барам деп қоймай, сол жарысқа барып, сол сыңға аяқпен 5 сұхбат күресіп, мен осы медальді алып келген болатын. 5 жекпе-жекті жарақатпен жеңдім. Аха. 5 жекпе-жекті жарақатпен отып, дақынса күресіп, және де бәрін сол уақытынан бұрын жеңдім бәрін. Жастар мағжан секілді өрендерге қарап бой түсейді. Сарқандық чемпиондардың жетістігіне еліктеп, спортқа барған сондай баланың бірі Омар. Басында немеремді шығыс жекпе-жегіне тек шынықсын деп бердім дейді атасы. Ал қазір кішкентай Омар мектебінің ауданының мақтанышына айналған. Тәрбиелі бала болады. Үлкенде сыйлайды да, кішіде сыйлайды. Сонда өсіп кеткен балалар. Например, мен өзім кешкісін үйге шаршап келсем, машинамды ашып, есікті ашсам, жүгіріп келіп мені сумкамды кіргізеді. Оны тәжірибе бала кіргізбейді. Ол біріншіден. Енді амандасқаны, енді кішікбейлігі, оның бәрін білейін ба? Тренердің арқасы деп білейін ба? Тәрбие беріп жатқан осы тренердің арқасы. Ол бала ішінде барында ұстазына байланысты ғой, особенно ұстаз. Ұстазы дұрыс болса, бала да дұрыс болады. Жандос кішкене болса да, не болса да тренерлерге жақсы. Мықты бала енді мен ойлаймын. Жас қазір біздің Сарқанның ауданының Сарқан қаласының баласы тәрбиелеп жетелеп жатқан осы Жандос. Оған мың да бір рахмет. Омар екеуміз бірінші сыныптан бері оқып келе жатырмыз. Омар көңілді, әзілқой, адал дос. Ол не спортқа қатысады, ол спортта жетістіктеріне қарап, мен оны қолдап, қуанышты болып отырамын. Мен де күрес спортқа қатысамын. Спортта еңбекқорлық, шыдамдық, күш керек, оның бәрі Омардың бойында бар. Мен ойымша Омар өскенде мықты спортсмен болады деп ойлаймын. Мектептің жақсы оқитын баласы, мектептің спорттарында, эстафеталарында да отамыз бірге. Жандос Қабдулин шәкірттерінің шеберлігін шыңдап жатыр. Мақсаты әлем чемпионын шығару. Сарқанның спорттық тарихында есіміміз осында жетістікпен қалса деп отыр жас жаттықтырушы. Енді алдағы жоспар енді бұйырса, енді 2020 жылы енді бізде жарыс өте аз болды. Енді 2021 ғой, сол қайтадан басынан бастаймыз. Қайтадан районкадан өткендер чемпионат, облыс чемпионат, облыс өткен Қазақстанға, қазақстан өткен әлем чемпионаты. Енді сол бұйырса, енді сол әлем чемпионының атағына жұмыс істейміз енді. Бізде пока әлем чемпионы деген атақ жоқ Сарқан ауданында. Енді соны шығаруға бүткіл күшімізді саламыз. Мақсат сол ма? Мақсатымыз сол енді. Енді бұйырса олимпиадаға кіріп жатса, олимпиаданы да аларымыз енді. Мұндағы өрендер байрақты бәсекелердің алдында әдіс тәсілдерін пысықтауда. Алдағы сайыстарда намысты қолдан бермейтіндерін айтты. Сәттілік дедік бізде. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша. Сау болыңыз.